Сәлеметсіздер ме оқушылар? Биология сабағы 8-ші сынып. Бүгін біз сіздермен жасушалық биология бөліміндегі өсімдік ұлпаларының әр түрлілігі, түзуші, жабын, негізгі, өткізгіш, механикалық, шығарушы ұлпалармен және жануар ұлпаларының әр түрлілігі, эпителий, дәнекер, бұлшықет жүйке ұлпасымен танысамыз. Сабағымыздың мақсаты – өсімдік және жануарлар ұлпаларын жіктеу. Балалар, барлық тірі ағзаларға жасушалық құрылыс тән екенін білесіздер. Жасушалардың жалпы құрылысында олардың атқаратын қызметтеріне байланысты кейбір ерекшеліктер болады. Жасушалар мен жасуша аралық заттардан ұлпа түзіледі. Ұлпа дегеніміз құрылысы, шығу тегі, және атқаратын қызметтері бойынша ұқсас жасушалар мен жасуша аралық заттардың жиынтығын айтамыз. Өсімдіктерде ұлпалардың 6 типі бар. Атқаратын қызметтеріне қарай ұлпалар түзуші, жабын, негізгі, тірек, өткізгіш, бөліп шығарушы ұлпалар деп топтастырылады. Балалар, енді осы ұлпаларды жеке-жеке мынадай жүйеде қарастырып өтейік. Бірінші, ұлпаның атауы. Екінші, ұлпа жасушасының құрылыс ерекшеліктері. Үшінші, өсімдіктердің қай жерінде кездестіруге болады. Төртінші, атқаратын қызметі қандай. Түзуші ұлпа. Жоғарғы сатыдағы өсімдіктердің жануарлардан басты айырмашылығы сол, олар өмірінің соңына дейін өсуін тоқтатпайды, және жаңа мүшелер түзіп отырады. Бұл жағдай өсімдіктердің белгілі бір жерінде түзіліп қалыптасатын түзуші ұлпалардың немесе меристемалық ұлпалардың болуымен байланысты. Түзуші ұлпалар деп түпкілікті ұлпалардың жасушаларын жасап, үнемі толықтырып отыру арқылы өсімдіктердің денесін құрайтын ұлпаларды айтады. Түзуші ұлпалардың жасушалары ұсақ, қабықшасы өте жұқа және бір-біріне тығыз орналасқан. Клоропаз болмайды және көптеген ұсақ вакуольдерге ие. Олар сабақтың, тамырдың ұшында болады. Жасушалары ұдайы бөлінетіндіктен өсімдік өседі, бүршік жарады, бітеу гүлдері ашылады, тұқымнан жаңа өсімдік өсіп шығады. Жабын ұлпасы. Жабын ұлпа өсімдік мүшелерін сыртынан қаптап тұрады. Жабын ұлпаның өзін біз үшке бөлеміз. Өң, тоз, қыртыс деп. Өң жасушалары тірі бір-бірімен тығыз жанасқан. Өң жасушалары алғаш өсу кезінде гүлдің бөлімдерін жапырақты, жемісті, сабақты, тамырды сыртынан қаптап тұрады. Өсімдіктің сыртындағы түктері өңнің өсіндісі. Өң өсімдік мүшелерін суды артық мөлшерде буландыруынан, зақымдануынан қорғайды. Тоз көп жылдық өсімдіктерде өңнің орнын басатын қабат. Қыртыстың сыртқы қабаты жыртылып, біртекті тегіс болмай, сайлы, қабыршақты, кедір бұдырлы болады. Мұны емен, қарағаш сияқты жуан ағаштардың қабығынан көруге болады. Қалың қыртыс ағаш діндерін өрттен, температураның күрт ауысуынан, күн сәулесінен зиянды микробтардан қорғайды. Қыртыс жыл сайын тоздың пайда болған жаңа қабаттарынан қалыңдай береді. Балалар, келесі қарастыратын ұлпамыз өсімдіктердің барлық мүшелерінде кездесетіндіктен негізгі ұлпа деп аталады. Олар ұлпалардың ішінде де болады. Жасушалары тірі, пішіндері атқаратын қызметіне байланысты домалақ, цилиндр, эллипс тәрізді әр түрлі боп келеді. Жасуша қабықшасы жұқа, цитоплазмасы қабықшаны астарлай орналасады. Жасуша аралық кеңістіктері өте кең болады. Атқаратын қызметіне байланысты негізгі ұлпалар фотосинтездеуші және қор жинаушы деп екке бөлінеді. Фотосинтездеуші ұлпа жасушаларының қабығы жұқа, жасуша аралықтары кең, хлоропластары көп болады. Хлоропластары бір-бірімен кедергі жасамайтындай белгілі бір ретпен орналасады.
Бұл ұлпада өсімдікті органикалық заттар және энергиямен қамтамасыз ететін фотосинтез реакциясы жүреді. Қор жинаушы ұлпалар өсімдіктің сабағында, пиязшығында, жапырағында, жем тамырында, тамыр сабақта кездеседі. Қор жинаушы ұлпада нәруыздар, көмірсулар, майлар және тағы басқа заттар қорға жиналады. Энергияға бай қосылыстар қорға жиналып, өсімдіктің өсуі мен дамуына жұмсалады. Тірек ұлпасы. Тірек ұлпасының жасушаларының қабығы қалың, қатты, өсімдіктің сабақтарында, жапырақтарында, жемістерінде болады. Сабаққа, жапырақ сағағына, жүйкелеріне беріктік қасиет беріп, тірек қызметін атқарады. Нәзік сабақтар қатты дауыл соқса да сынбайды. Жаңа өсіп келе жатқан жас мүшелерде тірек ұлпасы бірден жетілмейді балалар. Жас, тірі жасушаларының сыртындағы қабықшасы тығыз, әртүрлі кедергілерге төтеп бере алады. Мүшелерінің дамуына байланысты тірек ұлпалары да жетіледі. Оқушылар, келесі қарастыратын ұлпамыз ол өткізгіш ұлпа. Атқаратын қызметіне байланысты өткізгіш ұлпа жасушаларының пішіндері де түрліше болып өзгерген. Ұзынша жасушаның қабырғасы ағаштанған, яғни сүректенген, қалың. Ал жұқарған жерлері саңылау арқылы қоректік ерітінді сүзіліп, екінші жасушаға өтеді. Жапырақта түзілген органикалық заттарды барлық мүшелеріне жеткізетін тірі жасушалар сүзгілі түтіктер деп аталады. Бұл жасушалардың қабырғаларында өте көп сүзгі тәрізді ұсақ саңылаулар болады. Сүзгілі түтік жасушалары ағаштар мен бұталарда 3-4 жылдан кейін бітісіп өлі жасушаға айналады. Өсімдікте өткізгіш ұлпа, тірек ұлпа, қоректі ұлпа бірлесіп өткізгіш шоқ немесе түтікшелі талшықты шоқ түзеді. Өткізгіш шоқтардың 2-3 сүйірленген ұзынша жасушалары сүректе орналасады. Сүзгілі түтіктің жасушаларының топтасқан бөлімі қабықта болады. Өткізгіш ұлпаның атқаратын негізгі қызметі тамыр сорып алған минералды тұздардың судағы ерітіндісін жер үсті мүшелеріне жеткізеді, ал жапырақта түзілген органикалық заттарды жер асты мүшесі тамырға өткізеді. Бөліп шығарушы ұлпа. Өсімдіктің жануарлар сияқты керексіз заттарды бөліп шығаратын арнаулы мүшелері болмайды. Өсімдікте орналасуына байланысты бөліп шығарушы ұлпа жасушаларының пішіндері әртүрлі. Жасуша қабықшасы қажетсіз заттарды бөліп шығару үшін жұқа күйінде ұзақ сақталады. Керексіз заттар жасушада шектен тыс артық жиналғанда цитоплазмасы жойылып, қабықшасы қатайып, қалыңдап, тозданады. Керексіз заттар өсімдіктің зақымданған жерінен шайыр түрінде бөлінсе, жапырақтан артық тұздар тамшы күйінде бөлінеді. Керексіз қалдық заттар өсімдіктің жапырақтарын түсіргенде, қабықтары сылынған кезде түгелімен сыртқа шығарылады. Өсімдікте зат алмасудың нәтижесінде бөлінетін қатты және сұйық заттардың бөліп шығарылуы ұлпалардың қатысуымен жүзеге асады. Бөлінген заттар өсімдікті ауру тудыратын микробтар мен зиянды жәндіктерден малға жем болудан сақтайды. Сонымен балалар, біз сіздермен өсімдіктерде кездесетін ұлпалардың 6 типімен таныстық. Олар түзуші, негізгі, жабын, механикалық, өткізгіш және бөліп шығарушы ұлпалар. Балалар, енді біз сіздермен жануарлардың ағзасында кездесетін ұлпалардың 4 типімен танысайық. Олар эпителий ұлпасы, дәнекер ұлпасы, бұлшықет ұлпасы және жүйке ұлпасы. Эпителий ұлпасы. Эпителий ұлпасындағы жасуша аралық заттар аз және бір-бірімен тығыз орналасқан. Эпителий ұлпасы жабынды эпителий, безді эпителий, кірпікшелі эпителий деп үшке жүктеледі. Жабынды эпителий терінің үстіңгі қабатын, көз, мұрын, ауыз, асқазан қуысы және тікшектің
шырышты қабығын түзеді. Негізгі атқаратын қызметі қорғаныш және бүйрек пен ішекте заттарды сіңіру. Тер, май, сілекей, бауыр безді эпителийден түзілген. Безді эпителийдің атқаратын негізгі қызметі ол биосинтез және түрлі бөлінділерді бөліп шығару. Түрлі бөлінділерге балалар сілекей, жас, тер, сөл сияқты бөлінділер жатады. Кірпікшелі эпителий тыныс алу жолдарында орналасқан. Кірпікшелі эпителийдің атқаратын қызметі шаң тозаң бөліктерін ұстап қалу. Келесі ұлпа ол дәнекер ұлпасы. Дәнекер ұлпасының құрылысы жасуша аралық заттары өте көп. Дәнекер ұлпасы тығыз талшықты, шеміршекті, сүйекті, борпылдақ талшықты, сұйық болып бөлінеді. Дәнекер ұлпасының атқаратын негізгі қызметі қорғаныш, тірек, қоректік және заттардың сумен қатар оттегінің тасымалдануын қамтамасыз етеді. Балалар, енді бұлшықет ұлпасымен танысайық. Бұлшықет ұлпасы ұзынша келген талшықтардан, миоциттерден тұрады. Миоциттер көбеюге қабілетті. Бұлшықет ұлпасы көлденең жолақты және бірыңғай салалы болып екке жіктеледі. Көлденең жолақты бұлшықеттер ол қанқа бұлшықеті, жүрек бұлшықеті. Көлденең жолақты бұлшықетінің атқаратын қызметі ағзада қимыл қозғалысты қамтамасыз етеді және жүректің жерілуіне жауапты. Бірыңғай салалы бұлшықеттер асқазанда, тікшекте, қуықта, ірі қан тамырларда және ішік қуыс мүшелерде кездеседі. Жасушалары бір ядралы және қажымайды. Бірыңғай салалы бұлшықеттер адамның еркінен тыс жұмыс істей алады. Келесі қарастыратын ұлпамыз, балалар, ол жүйке ұлпасы. Жүйке ұлпасы жүйке жасушаларынан тұрады. Жүйке ұлпасының жасушаларының екі типі бар. Біріншісі нейрондар. Жүйке ұлпасының негізгі жасушалары. Сонымен қатар қосалқы жасушалары нейроглия немесе глия болады. Олардың саны басым. Глиялды жасушалар нейрондарды қоршап, қоректік, қорғаныштық қызмет атқарады. Жалпы жүйке жасушасының жүйке ұлпаларының атқаратын қызметі олар ағзаны басқару және мүшелердің жұмысын үйлестіру. Сонымен оқушылар, біз сіздермен бүгін өсімдіктердің және жануарлардың ұлпаларының типтеріне тоқталдық. Өсімдіктерде ұлпалардың 6 типі болса, ал жануарларда ұлпалардың 4 типі болады. Оқушылар, оқу материалын жүйелеу мақсатында төмендегі оқу жаттығу орындайық. Бірінші, ұлпа түсінігіне анықтама беріңіздер. Екінші, өсімдіктер мен жануарлар ұлпаларын жіктеңіздер. Үшінші, өз қалауыңыз бойынша өсімдіктер мен жануарлар ұлпаларын түзетін жасушалардың құрылысы мен қызметі арасындағы байланысқа мысал келтіріңіздер. Сонымен оқушылар, ұлпа дегеніміз шығу тегі, құрылысы және атқаратын қызметтері бойынша ұқсас жасушалар мен жасуша аралық заттар екендігін сіздер бүгін түсіндіңіздер. Өсімдік ұлпалары төмендегідей жіктеледі. Түзуші ұлпа, жабын ұлпа, негізгі ұлпа. Негізгі ұлпаның өзі екіге бөлінеді: қоректік және фотосинтездеуші. Тірек ұлпасы, өткізгіш ұлпа және бөліп шығарушы ұлпа деп бөлінеді екен. Жануар ұлпалары: эпителий ұлпасы, дәнекер ұлпасы, бұлшықет ұлпасы және жүйке ұлпасы болып төртке жіктеледі. Үшінші сұрақ бойынша жауабымыз: менің мысалымда жабын ұлпасының өн жасушалары туралы айтылады. Жабын ұлпасындағы өн жасушалары тірі және бір-бірімен өте тығыз жанасқан. Өн жасушалары алғаш өсу кезінде гүлдің бөлімдерін, жапырақты, жемісті, сабақты және тамырды сыртынан қаптап, қорғап тұрады. Өн жасушалары немесе жабын ұлпасы өсімдік мүшелерінің суды артық мөлшерде булануынан және зақымдануынан
қорғайды. Сонымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.